она не согласна с тем, что назначается вот эта экспертиза в городе Астане. Что за ходатайство о защите было? Это чье ходатайство? Ни о каком ходатайстве защиты в отношении кого. Ну, якобы ребенка сейчас пытаются защитить по ходатайству кого? Никто. Вот смотрите, я являюсь адвокатом нашего вот, малолетнего, несовершеннолетнего малолетнего. Я в первый раз только здесь, в здании ДВД Южно-Казахстанской области, услышал о том, что в отношении ребенка были приняты меры безопасности, которые согласно статье 100 Уголовного процессуального кодекса, они назначаются, но только опять же, когда возникает какая-то угроза жизни, здоровью, там, не знаю, потерпевшего, да, в данном конкретном случае, меры безопасности. Но мы лично, я как адвокат, есть еще другие законные представители, его бабушка, мать и другие законные представители, никто не заявлял подобных ходатайств о принятии мер безопасности в отношении ребенка. Поэтому то, что сейчас происходит, это как минимум, я не знаю, как это назвать, это как минимум очень странно. И я, как его защитник, адвокат ребенка, да, выражаю, только что заявил отвод следователю, который в настоящий момент там находится в здании на 3-м этаже, в кабинете 308, по-моему, номер кабинета, да, я ему заявил отвод, и вообще в полном вот этим всем следователям, которые у меня сегодня, несколько следователей, я с ними имел, скажем так, разговоры, да, всем заявил отвод. Кроме того, я заявил отвод еще и с центральным сотрудником, экспертом Центрального института судебных экспертиз, находящимся в городе Астане по улице Мухтафина 7. Что мы еще сделали? Я заявил отвод, чтобы был приглашен дежурный прокурор в здание и в кабинет номер 318, где мы только что находились вместе с этим следователем, вдвоем. Больше никого не было. Бабушку забрали, ребенка забрали, неизвестное направление. Я заявил ходатайство о том, что был приглашен дежурный прокурор. В этом ходатайстве мне было сразу же на месте отказано. Они мне сказали, зачем вам дежурный прокурор, для чего вам дежурный прокурор, это вообще не нужно. Не вижу необходимости. Я говорю, ну вы просто вызовите его, пусть он здесь находится. Кроме того, я заявил еще и ходатайство о том, чтобы вот это следственное действие, ознакомление с постановлением, там, соответствующим, да, постановлением, производилась при этом видеозапись, видеофиксация того, что сейчас будет производиться, да, там внутри, в этом кабинете номер 308 или 318 на 3-м этаже здания ДВД Южно-Казахстанской области. Я заявил ходатайство письменное и устное о том, чтобы производилась видеофиксация того, что сейчас будет происходить. И опять же в этом самом, мне там же также и устно. И мне было сказано, зачем, какая видеофиксация, ну вы же адвокат, а мы с вами это самое, там, туда-сюда и так далее. Қандай әрекеттер? Мен айтып отырмын ғой, жаңағыдай неше түрлі өтініштерді мен бәрін беріп жатырмын. Жаңағы тергеу әрекеттер жүргізіп жатқан тергеушілерді оларға мен жаңағыдай олардың істеп жатқан әрекеттеріне бәріне сенімсіздігімді білдірдім жаңағы. Оларға тергеушілерге де сенімсіздігімді білдірдім. Сарапшыларға да сенімсіздігімді білдірдім. Олардың бәріне. Содан кейін жаңағы кезекші прокурор шақырыңыздаршы десем, шақырмайды. Біреуді шақырыңыздар, мына жерде мен жалғыз отырмын ғой, менен басқа ешкім жоқ. Ана менің қорғаушым қайда десем, оны айтпайды. Ол сол жаққа бір жаққа алып кетті. Оны алып келіңіздер, мына жерде тергеу әрекет. Содан кейін қазіргі сағат неше болды қазір? 12 болып отыр. 12 болды ма сағат? 12 болып жатыр. 11:30 сағат. Міне қазір сіздер енді өздеріңіз білетін шығарсыздар, сағат 10-нан таңғы сағат 6-ға дейін түнгі уақыт деп саналады, заң бойынша. Түнгі уақытта ешқандай тергеу әрекеттері жүргізілмей, тыйым салынған заңмен. Мен оларға айтып отырмын, қазір түнгі сағат 11 болды, 11:30 болды, мінекей. Қайдағы тергеу әрекеттер жасап жатсыңдар, керек емес десем, оны тыңдамайды да, сол тергеу, мына жерге жазыңыз, ходатайствоңызды жазыңыз, өтініштеріңізді жазыңыздар, біз енді көрерміз, қарастырамыз, сіздердің арыздарыңызды, өтініштеріңізді бәрін қарастырамыз, содан кейін өзіміздің бір шешімді қабылдаймыз деп сөйтіп айтып отыр. Мен айтамын, түннің ішінде соншама не болды, астарыңыздан су шығып кетті ма, не болды, қайда асығып тұрсыздар? Осыдан уже жарты жыл болды ғой, мына баланың осы оқиға болып жатқанда. Жарты жылдың ішінде бір нәрсе, біреу бар ғой, қолынан бір ешқандай әрекет жасамады да, бүгін осы кешке сіздер қатты шу басталды да, осыдан бастап жаңағыдай пәленбай ананың